қазақстандық зілтемірші Маргарита Елисеева Инчхонда өтіп жатқан Азия ойындарында ұлттық құрамаға алғашқы алтын әкелді. Спортшы жұлқа көтеруде 88 келіге қиналғанда жоқ. Елисееваның негізгі бәсекелестері қытайлық Тянь Юань мен солтүстік кореялық Пэк Илхва болатын. Ал зілтемірді серпе көтеруге келгенде Тянь 102 келені еңсере алмады. Ал Маргарита Елисеева алдымен 101, одан кейін 106 келені көтерді. Тек 108 келеде жолы болмағанымен отандық спортшымыз 199 келелік нәтижемен чемпион атанды. Айта кетейік, енді басталған Азия ойындарында алғашқы медальдар үшін тайталас жүріп жатыр. Инчхондағы дода қазанның 4-іне дейін жалғасады.